Бәріңізге сәлем, жерде Ақсұңқар. Бүгінгі бейне ролигіміз Украина-Ресей қақтығысының 2023 жылдың жаз мезгілінде болған өзгерістер жайында болады. Бүгінгі бейне роликті көру арқылы сіздер Ресей мен Украинада болып жатқан қақтығыстар жайында өте құнды мағлұматтарға қанық боласыздар және де осы қақтығыстың алдағы уақытта дамуы жайында кең көлемді мәліметтерге ие боласыздар. Сол себепті бейнеролик басталудан алдын арнаға жазылыңыздар. Бейнеролик ұнаса, лайк немесе дизлайк қалдырып, өз пікірлеріңізбен бөлісе өтіңіздер. Осы жылдың жаз мезгілінде Украина тарапы ақырында F-16 жойғыш ұшақтарын алатын болды. Батыс Еуропа елдеріндегі әсіресе Нидерланды, Дания, Норвегия мемлекеттері Украинаға өздерінде қолданылған F-16 жойғыш ұшақтарын беруге келісімін берді. Нақтырақ айтатын болсақ, Нидерланды республикасы 42 F-16 Block 20 жойғыштарын беретін болды. Ал Дания болса 19 жойғышпен бөлісуге ниетті екендігін білдірді. Норвегия тарапы болса 12 жойғыш ұшақты беруге келісімін берді. Украинаның әскери басшыларының хабарлауынша, украиналық әскери ұшқыштар F-16 жойғыштарында оқу-жаттығу жұмыстарын бастап кетті және де Құдай қаласа 2024 жылдың көктемінен бастап F-16 жойғыштары Украина аспанында кеңінен қолданылатын болады. Әрине, Украина тарапы қазіргі уақытта 70-тен астам F-16 жойғыштарын аламыз деп күтіп отыр. Сонымен қатар аталған жойғыш ұшақтар 2024-2025 жылдары аралығында жеткізілетін болады. Украина тарапы алатын F-16 жойғыштары жайлы кеңінен мәлімет беретін болсақ, Нидерланды, Дания, Норвегия мемлекеттері F-16 жойғыш ұшақтарының 80-ші жылдары өндірілген Block 20 нұсқасын қолданады. Бір жағынан қарайтын болсақ, бұл жойғыш ұшақтар ескі болып көрінетін шығар. Алайда 2000-ші жылдары аталған F-16 нұсқалары толыққанды жаңғыртудан өткізіліп, қазіргі заман талаптарына дейін жетілдірілген. Соның арқасында F-16 жойғыш ұшақтары Ресей Федерациясының әскери әуе күштеріне кеңінен қолданылатын Су-35С, Су-30СМ секілді көп мақсатты жойғыштарға қарсы тұра алатын деңгейге жеткен. F-16 жойғыштарына қолданылатын радиолокациялық станциялар ресейлік жойғыштарды 150 шақырымнан анықтай алады. Сонымен қатар әуе бағытында қолданылатын AIM-20 деп аталатын зымырандар жүздеген шақырымнан ресейлік жойғыштарды атқылай алады. Ал жер бетіндегі нысандар мен қарсыластың тылына соққы беру үшін атыс қашықтығы 370-950 шақырымға дейінгі аралықты орайтын AGM-158 Jazzin деп аталатын американдық қанатты зымырандарды қолдана алады. Әрине, Украина жағы бірден 950 шақырымға соққы беретін AGM-158-дің B нұсқасын алмайтын шығар, бірақ бастапқы 370 шақырымға соққы беретін AGM-158-L нұсқасын алғанның өзінде украиналық F-16 жойғыштары осы Ресейдің Қырымдағы, оңтүстік Украинадағы кез келген әскери объектісіне соққы бере алатын қауқарға ие болады. Әрине, F-16 жойғыштарының тағы да бір артықшылығы оларда қолданылатын зымырандар менен жоғары дәлдіктегі қару түрлерінің көп болуы. Осының арқасында Украина авиациясы МиГ-29-лар мен Су-27-лер жасай алмаған арнайы ресейлік С-400, С-300 секілді әуе қорғаныс кешендерін талқандайтын миссияларда ешқандай қиындықсыз атқара алады. Украиналық F-16-лар жайлы бірер сөз айтып өттік. Ендеше Запорожье менен Бахмут төңірегіндегі майдандағы жағдай жайлы бірер сөз айтайық. Маусым айының алғашқы аптасынан бастап Украина қарулы күштері Запорожье бағытында белсенді қарсы шабуылға көшкен болатын. Сол кезден бері 3 айға жуық уақыт өтті. Украина қарулы күштері ауыз толтырылып айтатындай жетістікке жеткен жоқ. Ең көп дегенде 10 шақырым ғана алға жылжи алды. Нәтижесінде Украина қарулы күштері дәлелденген 658 техникадан айырылды. Олардың ішінде авиациялық техникалар да бар, теңіздегі және де құрлықтағы. Ал Ресей жағы болса, қорғаныста бола тұра 1197 техникасынан айырылды. Осы жаз мезгілінде Украина қарулы күштері әдетте ресейлік әуе қорғаныс күштерін, радиолокациялық станцияларды, контрбатареялық радарларды, сонымен қатар артиллериялық қондырғыларды талқандаумен болды. Егер де украиналық артиллериядағы шығындар мен ресейлік артиллериядағы шығындарды салыстыратын болса, негізгі қатынас 1-3-ке тең.
Яғни бір украиналық артиллериялық шығынға 3 ресейлік артиллериялық шығын келеді. Осының да өзіндік алда болашақта салдары болады. Ресейліктер үшін бұл өте нашар жағдай, себебі артиллерия соғыс құдайы дегендей, Ресей артиллериясының әлсіз болуы алдағы уақытта Украина қарулы күштерінің нәтижелі қарсы шабуылға шығуына өзіндік асар беретін болады. Оның үстінде артиллериядағы әлсіздіктерінің орнын басу үшін Ресей жағы К-58, Аллигатор, Ми-28 секілді арнайы шабуылдаушы тікұшақтарды кеңінен қолданып, армиялық авиацияны жұмылдыруда. Осының салдарынан ресейлік армиялық авиацияда да бірқатар шығындар бар, алайда ресейдің армиялық авиациясының өзі Украинаның құрлық әскери күштеріне алыстан өте ауыр соққылар жасауда. Соның нәтижесінде Украина қарулы күштерінің қарсы шабуылының да жылдамдығы бәсеңсіген. Украина Ресей майданындағы контрбатареялық күрес жайында бірер сөз айтатын болсақ, Украина қарулы күштері қолданатын американдық HIMARS реактивті артиллериялық кешендері және де Excalibur 155 мм калибрдегі басқарылатын артиллериялық снарядтар өте үлкен тамаша нәтижелерді көрсетуде. Әрине, Ресей тарапы Lancet деп аталатын өздері өндіретін дрон камикадзелер арқылы украиналық артиллеристерді біраз әбігерге салатын еді. Салып та жатыр. Бірақ Украина жағы қолданатын HIMARS зымырандары және де Excalibur снарядтарымен салыстырғанда олардың нәтижелігі әлдеқайда төмен. Соның салдарынан осы Украина жағы контрбатареялық күресте өте үлкен жетістікке жетіп, және де сол жетістікті одан әрі қарай дамытуда. Жаз мезгіліндегі Украина қарулы күштерінің қарсы шабуылының тағы да бір ерекшелігі Батыс Еуропа, Америка Құрама Штаттары берген жауынгерлік ұрыс машиналарын өзге де маңызды брондалған техникаларды белсенді қолдануында. Американдық Брэдли жауынгерлік ұрыс машинасы, Страйкер бронетранспортерлары, германиялық Леопард 2 танкілері, швециялық CV-90 жауынгерлік ұрыс көліктері осы жазғы қарсы шабуылдың нағыз жұлдыздары болды. Осы уақытта көптеген сыншылар көбейді. Батыс тарапы берген жауынгерлік ұрыс машиналары осы Украина майданында өзін өте нашар көрсетуде деп. Сөз жоқ, Украина жағы қыс пен көктем мезгілдерінде алған жүздеген американдық Брэдли көліктерінің 50-ден астам данасынан айырылды. Бірақ бір ескере кететін жағдай, сол 50 шақты талқандалған Брэдли көліктерінің тек 3-тен бірі ғана толыққанды жойылған, ал қалғандары болса әртүрлі деңгейде ғана зақымданған. Бұдан не сабақ алуға болады? Американдық Брэдли көліктері көп жағдайда осы украиналық жауынгерлердің экипаждың өмірін ресейлік баламаларынан қарағанда әлдеқайда жақсы сақтайды. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, батыстық жауынгерлік ұрыс машиналарын сынаудан алдын бірқатар өзге де маңызды факторларды ескерген жөн, сонда ғана әділетті бағалау болады. Осыдан бір апта бұрын 23 тамыз күні Қырымдағы S-400 зенитті зымыран кешендеріне тосыннан украиналық Нептун қанатты зымырандары соққы жасады. Қырымдағы ресейлік S-400 кешендерінің бүтіндей бір батареясы толыққанда жойылды. Жалпы қорытынды жасайтын болсақ, 2023 жылдың жаз мезгілінде болған украиналық қарсы шабуыл 50-50 деңгейде нәтиже көрсетті. Бір жағынан өте ауқымды әскери техникаларда шығындар болды, ол өтірік емес, бірақ екінші жағынан Украина жағы сыртқы саясатта да осы қомақты қару-жарақ көмегін алатындай деңгейге жетті. Қаншама уақыттан бері мұқтаж болып келе жатқан F-16 жойғыштары ақырында берілетін болды. Бұл да бір үлкен жетістік. Ал енді майдандағы жағдайға келетін болса, Украина қарулы күштері 2023 жылдың соңына қарай Қырым түбегін толық қанды оқшаулап, қоршауға алатын мүмкіндікке ие болады. Сәйкесінше 2023 жылдың күзі 2024 жылдың қысында оңтүстік Украина, әсіресе Қырым түбегі өте үлкен ауыртпашылықта блокадада қалуы бек мүмкін. Осының өзі Ресейдің абыройына және де Ресейдің өз ішіндегі тұрақтылықты төмендетеді. Ресейдің өз ішіндегі тұрақтылық демекші Евгений Пригожиннің өлімінен кейін Вагнер әскери ұйымы толыққанды
залалсыздандырылды және де Ресейдің Африкадағы мүдделеріне амбицияларына өте үлкен тосқауыл қойылды. Өйткені Вагнер ұйымы осы Ресейдің Африкадағы ең маңызды проектілерін жүргізуші күш болатын, бірақ Пригожиннің өлімінен кейін Ресейдің Африкадағы геосаяси ахуалды реттеу қабілеттерінен айырды. Соның салдарынан енді Ресей Федерациясының сыртқы саясатта беделі одан әрі түсе бермек. Украина қарулы күштерінің жалпы жаулар азаяды. Сонымен қатар Ресейдегі билік үшін күрес одан әрі ушыға түспек. Осының барлығы 2024 жылға қарай Украина қарулы күштеріне шешуші қарсы шабуылға шығуға ішкі және сыртқы жағдайларды толыққанды қалыптастырып, Украина халқын жеңіске жетелейді. Бүгінге осы желіде болған Ақсұңқар арнасы, егер бейнеролик ұнаса лайк, дизлайк қалдырыңыздар, сау саламат болыңыздар.